елорда көшелерінің бірі енді бейбарыс сұлтан есімімен аталады дешті қыпшақ даласының ұлы перзентінің аты берілген даңғыл бас шаһардың сарыарқа ауданында орналасқан толықтай абаттандырылған көшенің ұзындығы екі шақырымнан асады әлемнің тарихында есімі алтын әріптермен жазылған бейбарыс сұлтан мысырда мәмүліктерді ұзақ уақыт басқарған және моңғол шапқыншылықтары мен кірес жорықтарына тойтарыс берген даңқты қолбасшы биыл аңыз адамның сегіз жүз жылдығына орай есімі мен тағылымды өмірі жер жаһанға ұлықталады ел және халықаралық деңгей тарихи тұлғаның құрметіне алты жүзден аса іс шара ұйымдастырылады мерей аясында бейбарыс ізімен атты халықаралық ғылыми экспедиция жолға шығады отандық ғалымдар әлем мұражайларын аралап ұлы тұлға туралы құнды жәдігерлер жинайды біз мысыр еліне барып осы қазақстанның мәдениет күндерін биыл өткіземіз деген жоспарымыз бар және де ә, қайыр қаласында мысырда білесіздер ғой арнайы мұражай бар мешіт бар бейбарыс сұлтанның атында соның қазір жөндеу жұмыстары аяқталған соң осы екі үш айдың көлемінде біз нақты делегациямен барып ә, қазақстанның мәдениетін шыны керек театрлық қойылымды ұйымдастырамыз гала концертін және де еске алу шараларын міндетті түрде өткізетін боламыз және де күллі түркі ә, елдерінің арасында бізде осы түркияда да қырғызстанда да өзбекстанда да әрине біздің өзіміздің де еліміздің барлық өңірлерінде осы бейбарыс сұлтанға арналған нақты шараларымыз өткізілетін болады